Баршаңызға сәлем достар. Бүгін селедка под шубой салатын әзірлейміз. Селедка под шубой салатын осы әдіспен дайындап дастарханға тартсаңыз, кез келген мерекелік дастарханның көркін ашады. Салатқа қажетті нәрселердің тізімі видеоның астында жазылды. Селедка балығын қабығын аршып, сүйектерінен ажыратып, ұсақтап төрт бұрыш тығып тураймыз. Қайнатылып піскен картопты үккіштен өткіземіз. Үккіштен өткізілген картопты тарелканың бетіне бір келкі етіп жаямыз. Картоптың үстіне майонез жағамыз. Ұсақтап туралған балықты саламыз. Қайнатылып пісірілген сәбізді үккіштен өткіземіз. Және оны да бір келкі етіп жаямыз. Майонез жағамыз. Қалған картопты үккіштен өткіземіз. Піскен жұмыртқаларды үккіштен өткіземіз. Қайнатылып піскен қызылшаны бөлек ыдысқа үккіштен өткізіп аламыз. Сосын оны сығып 20 мл-дай шырынын басқа ыдысқа құйып аламыз. Үккіштен өткізілген қызылшаны салаттың бетіне бір келкі етіп жаямыз. Және ол қызылшадан шамалы алып қаламыз. Салаттың бетіне майонез жағып, салқын жерге қойып қоямыз. Құймақ әзірлеуге кірісеміз. Ыдысымызға бір жұмыртқа, бір шай қасық қант және шымшым тұзды салып араластырамыз. Екі ас қасық өсімдік майын қосамыз. «130 мл жылы сүт. 80 грамм ұн қосамыз. «20 мл қызылшаның шырыны. Isып тұрған табамызды майлаймыз, сосын құймақ пісіреміз. Құймақтарымыз дайын болды, енді оларды толық суыту қажет. Құймақтың ішіне жағатын салмамызды әзірлейміз. Үккіштен өткізілген қызылшаның үстіне сарымсақтың бір тісшесін майда үккіштен өткіземіз. Плавленый сырды үккіштен өткіземіз. 2 ас қасық майонезді қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Суыған құймағымызға 2 ас қасық салмадан салып, жақсылап бір келкі етіп жағып, рулет тәрізді ораймыз. Енді осы рулетиктерімізді тураймыз. Ұзындығы шамамен 2 сантиметрдей болады. Саусақпен осылай рулетиктің астынан басып, гүлдің формасын шығарамыз.
Енді салатымызды кальциядан босатып аламыз. Енді салаттың бетін құймақтан әзірленген гүлдермен әрлейміз. Арасына аскөктің жапырақтарын қоямыз. Енді гүлдерді балық уылдырығымен әсемдейміз. Достар, біздің селедка под шубой атты салатымыз дайын болды. Егер де сіздерге рецепт пайдалы болса, онда тіркеле кетіңіздер, сонымен қатар комментарий қалдырып, және лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі видео рецептте кездескенше сау болыңыздар.